Европада су қаруды пайдаланатындардың қатары көбейді. Брюссельдің бір ауданында 52 жастағы әйел автобустың 3 жолаушысын пышақтады. Анықталғанда тегі филиппиндік әйел бұрын сотталмаған, алайда психологиялық күйзеліске ұшыраған. Оқиға орнына жеткен полицейлер шабуыл жасаушыға оқ атуға мәжбүр болды. Ол 4-ші адамға пышақпен ұмытылғанда қолына оқ тиіп барып тоқтаған. Шабуылшының қолынан жарақаттанған үш жәбірленуші ауруханаға жеткізілді. Әзірге белгілісі бұл оқиғаның терроризмге еш қатысы жоқ. Today at 4:30, one lady on a bus. Қанды оқиға шамамен сағат 4:30-да болған. Қоғамдық көлікте белгісіз әйел үш жолаушыны пышақпен жарақаттаған. Олардың жарасы жеңіл. Өмірлеріне қауіп төніп тұрған жоқ. Әзірге қаскөй әйелдің тұрғындарды не үшін жаралаған белгісіз. Бірақ жақын уақытта анықтаймыз. Қазір тергеу амалдар жүріп жатыр. Оқиғаның терроризммен байланысы жоқ. Соңғы кездері Европада адамдарға шабуыл жасайтындардың қатар артқан. Мұның себебін арнайы мамандар анықтауға тырысып жатыр. Қоғамдық орындарда адам көп шоғырланатын жерлерде мұндай оқиға болған жағдайда полиция дереу дабыл қағады. Өйткені соңы немен аяқталатынын белгісіз ғой. Мүмкін бұл теракт, мүмкін ақыл есі дұрыс емес біреу шығар. Меніңше қазір әлемде болып жатқан жағымсыз жағдайлар адамдарға кері әсерін тигізіп жатыр. Әсел Тумашқызы, Жанат Эрнш, Жомарт Ахметов, 24 кезет, Бельгия, Брюссель.